Қайырлы футбол күні, құрметті көрермен, бұл Қазақстан премьер-лигасы. Асыға күткен клубтық футбол өз жалғасын табады. Қазір чемпионаттың үшінші тур аясында өтетін Қызылжар тобыл арасындағы матчты біз сіздердің назарларыңызға ұсынамыз. Бүгінгі ойын, Петропавл қаласында орналасқан ортаға пас. Әзір қауіпті сәт болды. Себебі доп қолға тиді деген күдік бар. Бензинашвили. Матч пенальти. Никита Калмыков. Тәжірибелі қақпашы. Максим Самородов. Самародовтың тепкен добы қақпаға енді. Есеп 1-0. Ақтөбе алға шықты. Пенальтиді сәтті орындаған Максим Самародов. 1-0. Жейдесінде де 1 және 0. Таблода да 1 мен 0 цифрлары. Жанып тұр, Ақтөбе алға шықты. Күтпеген жерден тосыннан келген сый болды. Ақтөбе негізі өзінің қақпасын қорғауға бара жатқан. Сөйтсе Александр Затулла қайтарып, өмір сүретін сияқтымыз. Никита Калмыков өзінің қақпасына гол соғып алды деп көрсетілді. Негізі ол жерде автогол болғаны күмәнді. Қазір Идрис Умаев. Идрис Умаев! Және гол! Есеп 2-0. Знала Ақтөбе екінші голды соқты. Идрис Умаев. Гол авторы. Идрис Идрис деп айта беруге де үйренуіміз керек. Жуырда қазақстандық футболшы деп атаймыз оны. Ақтөбелік жанкүйерлер мәз. Екі ойын қатарынан Ақтөбе командасының сапында бірдей есімдер жарқ етіп жатыр. Идрис Сумаев. Астаналар дербиі. Алашорданың астанасы Семейдің. Қазір қауіпті сәт, қақпаға соққы. Мәссаға мандай шыға тиді доп. Жеңіс айттық қой, оянды деп. Ақтөбе осылай қарсыласқа еркінсінуге мүмкіндік бергені түбі жақсы болмайтын сияқты. Әрине, Ақтөбе мен жеңістің тарихы ортаға пас. Алыстан қақпаға соққы. Сейф. Шацкий құтқарды. Нәтиже тіркелген. Енді міне екінші таймда бәрібір қызық көп қалғанын білеміз. О, қандай тамаша гол! Керемет гол! Ақтөбе есепті 3-0 қылды. Екінші таймда қызық қалған, интрига бар деп айтқанымыз осы еді. Ақтөбе есепті 3-0 қылды. Не деген соққы мынау! Қақпаның маңдайшасына доп тиді де қақпа ішіне. Енді есеп 3-0 болды. Ютуб арнасында жеңістің спорт директоры. Қазір қауіпті сәт. Қақпаға соққы. Калмыков қайтарды, бірақ әлі қауіп болтасы еле қойған жоқ. Жылдам-жылдам жетіп алар екен. Жан жетуін жетті. Доп айвалан ішінде. Әуедегі доп. Қақпаға соққы. Қиыс. Қиыс кетті. Қақпаға доп емес. Бессмертийдің өзі еніп кетті. Қандай ерекше реакция танытты мұнда көрермендер. Біріншіден пас. Қазақстан премьер лигасының клубтарында жоқ жанкүйер бірінші лигаға келіп Ақтөбені қолдап жатқан кезде сары қағаз. Уақыт өтпей жатыр. Неше 3 минут уақыт қалды. Бағдат Қайыров ойынға қосылған. Міне соққы. Игорь Шацкий қайтарды тағы да. Тиіс кетті доп. Қайрат матчы екеуде тікелей эфирде көрсетіледі. Ал осы ойын Ақтөбе матчы тәмамдалды. Ақтөбе жеңіске жетті.